қазақ тілі бай, таза, әргелі жұрт тілі деп бәрімізді айтамыз. Бірақ құр бай, таза деумен тіліміз өздігінен сақталып, әдебиетіміз өріп кете ала ма? Қай жұрттың тілі болса да, тобасында біздікі секілді таза да бай болған, бірақ олар көрші жұрттардың сөзі қосыла-қосыла жүре бұзылған. Біздің қазақ тілі бұрын ұлғалсыз таза болса да, бұл кезде басқа жұрттармен арылыса бастадық, басқа жұрттардың оқуын оқыдық. Міржақып Дулатов. Армысыздар, назарларыңызда ана тіліміздің тазалығын насихаттап, мемлекеттік тілде сауатты сөз құрауды үйрететін тілтану жобасы. Телесабағымыздың бүгінгі санында пошта жұмысымен танысуды жалғастыратын боламыз. Олай болса, арнадан алыстамай бағдарлама барысына зер салыңыздар. Пошта саласының мамандары тікелей халықпен жұмыс жасап, тұрғындарға сан алуан қызмет түрлерін ұсынады. Сол себепті де көпшілік үшін бұл мекеменің қажеттілігі ерекше, маңызы зор. Олай болса, пошта жұмысын бақылай отырып, осы саланың төңірегінде қолданылатын сөздерін ана тіліміздегі аудармалармен танысайық. Мына посылканы Қызылордаға жіберу керек. Ішінде запрещенный предметтер жоқ па? Жоқ, ішінде көлік қарын алған запчасть қана бар. Посылкан рұқсат етілген мөлшерден артық вес басып тұр. Олай болса, крупно габаритный груз ретінде кете берсін. Жарайды, мына жерге индексті жазып, деректерді толтырыңыз. Мына бір жағдаятта пошта қызметінің бір түрі сәлемдеме жіберу барысы көрсетілген. Дегенмен біздің мақсатымыз сәлемдеме жіберу түрлерін үйрену емес, қазақ тілінің қолданысын бақылау. Олай болса, бейне көріністі тағы бір қайталап тамашалап, ана тілімізге жатпайтын жат сөздерді анықтап отырайық. Мына посылканы Қызылордаға жіберу керек. Ішінде запрещенный предметтер жоқ па? Жоқ, ішінде көлік қарын алған запчасть қана бар. Посылкан рұқсат етілген мөлшерден артық вес басып тұр. Олай болса, крупно габаритный груз ретінде кете берсін. Жарайды, мына жерге индексті жазып, деректерді толтырыңыз. Ана тіліміздің көркемдігіне кесірін тигізіп тұрған мына сөздер баршамызға таныс. Ал бұл сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармасын білеміз бе? Жауап беріп көрелік. А посылка деген сөздің қазақшасы? Посылка. Посылка. Білмедім. А запрещенные предметы? Қазір. Білмедім ол жар. А запчасти деген сөздің қазақшасы? Бөлшектер болот, қосалқы бөлшектер. А вес деген сөздің қазақшасы? Салмақ. А крупно габаритная посылка деген сөздің қазақшасы қалай болады? Крупно габаритная посылка. Посылка деген. А груз деген сөздің қазақшасы? Жүк. А поштаға қатысты, ве пошта? Мысалы, индекс деген сөз бар. Осы индекс деген сөздің қазақшасы қалай болады, білесіз? Бұл сөздердің аудармасын бағдарламамыздың дәстүрлі сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Жаңа сөздерді жадымызға сақтап, тілімізді жаттықтыра отырайық. Посылка, сәлемдеме, запрещенные предметы, тыйым салынған заттар, запчасти, қосалқы бөлшектер, вес, салмақ, крупно габаритный груз, ірі құрамды жүк, индекс, әріп сан. Тамаша, олай болса, жаңа сөздерді үш жүзінде қолданып көрелік. Төл сөздерімізбен ажарлана түскен көрінісін дұрыс нұсқасын назарларыңызға ұсынамыз. Мына сәлемдемені Қызылордаға жіберу керек. Ішінде тыйым салынған заттар жоқ па? Жоқ, ішінде көлікке арналған қосалқы бөлшектер ғана бар. Сәлемдеме
Сеңіз рұқсат етілген мөлшерден артық салмақ басып тұр. Олай болса, әрі қорамды жүк ретінде кете берсін. Жарайды, мына жерге әріп санды жазып, деректі толтырыңыз. Кешіріңіз, мен көлігімнің налогын төлейін деп едім. Квитанцияңыз қайда? Міне. Мында сіздің индивидуальный идентификационный номеріңіз көрсетілмеген. Онсыз сіз платежіңіз қабылданбайды. Енді не істеуге болады? Көлік кімнің атына тіркелген? Бұрынғы қазайынның атында тұр. Олай болса, сол кісінің үйін біліп алып, қайта келіңіз. Рахмет. Кезекті көріністің кейіпкерлері де таза қазақ тілінде пікір алмасып тұр десек, қателескен болар едік. Бір сөйлемнің ішінде бірнеше бөтен сөз кірісіп, кестелі тіліміздің өрнегін бұзып тұр. Олай болса, олқылықтың орнын толтыру үшін жат сөздерді анықтап алайық. Кешіріңіз, мен көлігімнің налогын төлейін деп едім. Квитанцияңыз қайда? Міне. Мында сіздің индивидуальный идентификационный номеріңіз көрсетілмеген. Онсыз сіз платежіңіз қабылданбайды. Енді не істеуге болады? Көлік кімнің атына тіркелген? Бұрынғы қазайынның атында тұр. Олай болса, сол кісінің үйін біліп алып, қайта келіңіз. Рахмет. Бұл сөздердің аудармасын біріміз білсек, біріміз біле бермейміз. Кезекті рет қала тұрғындарын әңгімеге тарту барысында бұған біз тағы бір мәрте көзімізді жеткіздік. Налог дейміз күнделікті. Тұрмыз, осы налог деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Налог жарнама. Налог. Квитанция деген сөз бар. Осы квитанция деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Жоқ, білмеймін, сөйткені бұл, по-моему, басқа тілден келген сөздер. Өзің білмейсіз, а? Өзің білмеймін. Индивидуальный идентификационный номер деген. Осы ин деген сөзді қазақшасын болады? Инді білмедім осыны. А платеж деген сөзді? Төлем. Төлем. Хозяин деген сөзді қазақшасын болады? Хозяин. Хозяин же есімде жоқ қазір, шын айтсам. Мысалы, көліктің хозяині, үйдің хозяині деген сөздерді көп қолданамыз. Есі. Бұл сөздердің дәл аудармаларын назарларыңызға ұсынамыз. Экранға зейін қойып, көңілге тоқи отырыңыздар. Налог, салық, квитанция, түбіртек, индивидуальный идентификационный номер, жеке сәйкестендіру нөмірі, платеж, төлем, хозяин, қожайын. Алдағы уақытта поштаға жолыңыз түссе, қазақ тілінде таза әрі сауатты сөйлейтін боларсыздар деп сенемін. Себебі мемлекеттік мәртебесі бар тілімізге құрмет көрсету бізге парыз. Осы қағида ұранға айналып, санамызға мақтап сінсе, нұр үстіне нұр болар. Кешіріңіз, мен көлігімнің салығын төлейін деп едім. Түбіртегіңіз қайда? Міне. Мында сіздің жеке сәйкестендіру номеріңіз көрсетілмеген. Онсыз сіздің төлеміңіз қабылданбайды. Енді не істеуге болады? Көлік кімнің атына тіркелген? Бұрынғы қожайынның атында тұр. Олай болса, сол кісінің ЖСН-ін біліп алып, қайтадан келіңіз. Рахмет. Саламатсызба, мен почтальонмын. Саламатсызба. Сіздің адресіңізге заказное письмо келді. Мынау сіздің хатты алғаныңыз туралы уведомление. Осыған қол қойыңыз керек. Thank you.
рахмет. Айтпақшы, бізде газет журналдарға подписной период басталды. Мынау біздің справочник. Мерзімді басылымдарға жазылуды ұмытып кетпеңіздер. Әрине, міндетті түрде жазылатын боламыз. Біздің нысанамызға іліккен мына бір жағдаяты тамашалау барысында тілдік қолданысқа көңіліңіз толды ма? Пікір алмасу қазақ тілінде жүргізілгенімен сөз арасында бөтен сөздер баршылық. Ендеше телесабағымызды тапжылмай тамашалап отырған көрермендерге мына бір көріністі тағы бір қайталап ұсынамыз. Бізбен бірге жат сөздерді бөлектеп отырыңыздар. Саламатсыз ба, мен почтальонмын. Саламатсыз ба. Сіздің адресіңізге заказное письмо келді. Мынау сіздің хатталғаныңыз туралы уведомление. Осыған қол қойыңыз керек. Рахмет. Айтпақшы, бізде газет журналдарға подписной период басталды. Мынау біздің справочник. Мерзімді басылымдарға жазылуды ұмытып кетпеңіздер. Әрине, міндетті түрде жазылатын боламыз. Әдеттегідей қала тұрғындарына қолқа салып көрелік. Қарағандылықтар бұл сөздердің қазақшасын еске түсіріп көрсін. А почтальон деген сөз қазақшасы? Почтальон? Блин, тоже не знаю. Адрес деген сөзі қазақшасы қалай болады? Мекенжай. А заказное письмо деген сөзі қазақшасы қалай болады? Тапсырыс хаты ма солай болады? Уведомление деген сөзі қазақшасы қалай болады? Түсінбедім. О, білмедім. Подписной период деген сөзі қазақшасын білесіз бе? Жазылу уақытысы, жазылу мерзімі. Газет журналдары. Газет журналдары жазылу мерзімі. Ал справочник деген сөздің қазақшасы? Справочник не ғой? Анықтама? Дәстүрден таймай көрермендерге жаңа сөздердің аудармасын ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырып, жадымызға сақтап алсақ, артық етпес. Почтальон. Хат тасушы. Адрес. Мекенжай. Заказное письмо. Тапсырысты хат. Уведомление. Хабарлама. Подписной период. Жазылым кезеңі. Справочник. Анықтамалық. Бәрекелді. Ендігі кезекте жоғарыда көрсетілген көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Саламатсыз ба. Мен хаттасушымын. Саламатсыз ба. Сіздің мекенжайыңызға тапсырысты хат келді. Мынау сіздің хатталғаныңыз туралы хабарлама. Осыған қол қойыңыз керек. Рахмет. Айтпақшы, бізде газет журналдарға жазылым кезеңі басталды. Мынау біздің анықтамалық. Мерзімді басылымдарға жазылуды ұмытып кетпеңіздер. Әрине, міндетті түрде жазылатын боламыз. Бағдарлама соңында жаңа сөздерді тағы бір мәрте қайталап өтейік. Аудармасын ұсынған бұл сөздер болашақта ана тілімізде таза әрі сауатты сөйлеуге септігін тигізері анық. Посылка. Сәлемдеме. Запрещенные предметы. Тыйым салынған заттар, запчасти, қосалқы бөлшектер, вес, салмақ, крупногабаритный груз, ірі құрамды жүк, индекс, әріп сан, налог, салық, квитанция, түбіртек, индивидуальный идентификационный номер, жеке сәйкестендіру нөмірі, платеж, төлем, хозяин, қожайын, почтальон. Хат тасушы. Адрес.
мекен жай, заказное письмо, тапсырысты хат, уведомление, хабарлама, подписной период, жазылым кезеңі, справочник, анықтамалық. Күнделікті тұрмыста ешқайсымыздың тіл тазалығы жайында бас ауыртып, толғана бермейтініміз шындық. Дегенмен, ұлт ретінде бізді ерекшелейтін асыл қазынамыз, ана тілімізге өзгенің жаны ашымасы ақиқат. Сол себепті өз тілімізге өзіміздің құрмет көрсеткеніміз абзал. Біздің де көздегеніміз осы. Бағдарламамыздың кезекті саны өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.